Жазғы лагерлер 2 маусымда артқа тастады. Қазір қала сыртындағы балалар демалыс орындарында 16500-ге жуық оқушы тынығып жатыр. Сонымен қатар мектеп жандағы лагерлер жұмыс жасап тұр. Осы шілде айының басында Ақмола облысындағы балалар демалыс лагерінің бірінде 15 жастағы ер бала суға батып кетті. Қайғылы оқиғадан кейін елде демалыстағы балалардың қауіпсіздігі өзекті мәселеге айналды. Қазақстан Республикасы білім және ғылым вице-министрі Бибігүл Асылованың сөзінше, жазғы лагерлер қосымша білім мекемелеріне жатады. Оларға арнайы лицензия берілмейді. Қалалық әдістемелік орталық директоры Жәния Есенжолова да демалыс орындарын рұқсатсыз тексеруге құзырсыз екен жеткізді. Біздер тексерістерді жасамаймыз, бірақ біз ол алдын алу шараларын өткізіп жатырмыз. Күнде-күнде міне мынандай жағдайлар болса, біз міне бүгін сондай жұмысты жоспарлап отырмыз. Достыққа барамыз, өз балдарымызбен сөйлесеміз, тағы да соны қадағалаймыз. Ақылы не қалай, біздің ол құзырлығымызға жатпайды, бірақ біз оларға барып, өз балдарымыздың жағдайын қарауға неміз бар, құқымыз бар. Қазір қала сыртында қалалық білім бөліміне қарайтын жалғыз достық лагері бар. Қалған алтауы жекенің қолында. 25 мектеп жандағы лагер жұмысын аяқтады. Жазғы демалыс басталысымен лагерлерде қалалық білім бөлімі мен қалалық төтенше жағдайлар басқармасының мамандары бірігіп тексеру жұмыстарын жүргізген. Балалар тәрбиешілермен арнайы қауіпсіздік семинарлары өткізілді. Ал Ақмола облысындағы оқиғадан кейін қалалық білім бөлімінің мамандары достық лагеріне бармақшы. Бүкіл мектептен және жазғы лагерлерден өкілдері қатысты. Қазіргі таңда таңертең әр баламен жаға біздің қарамағымызда достық лагер бар қалалық бөлім бөліміне. Олар лагерге келген кезде балалармен инструктаж өткізеді. Және өмір қауіпсіздігі бойынша ол инструктаж әртүрлі болады. Жаңағы не болған кезде, өрт болған кезде және судың басында деген сол инструктажбен балдар танысады. Және осы мына 2-ші маусымда достық лагерінде төтенше жағдай өкілдері барып, үлкен бір шара өткізді. Қала сыртындағы лагерлерде құтқарушылар мен педагогтарға қауіпсіздік техникасы үйретілген. Демалыстағы балаларға күн сайын таңертең суда жүзу, лагер тәртіптері түсіндіріледі. Дегенмен мамандар әр балаға ата-ана мен педагогтың жауапты екендігін тағы да ескертті. Әсел Салимова, Мирлан Аманжолов, Тәулік.